қайырлы күн құрметті оқушылар бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қышқыл негіз тұздардың электролиттік диссоциациясы нөмір бірінші зертханалық тәжірибе қышқыл сылты ерітінділерінің паш мәнін анықтау олай болса сабағымызды бастайық сабаққа кірмес бұрын өтілген сабақ еске түсіре отырып берілген суреттер негізінде қышқыл негіз және тұз анықтама беріңіз сіздерге 15 секунд уақыт беріледі уақыт аяқталды сіздердің жауаптарыңызды дұрыс жауаптармен салыстырып көрейік негіздер молекула құрамында металл атомдарымен байланысқан бір немесе бірнеше гидроксатоп бар күрделі қосылыстар қышқылдар молекула құрамында сутек атомы және қышқыл қалдығынан тұратын күрделі қосылыстар тұздар молекула құрамында метал атомы және қышқыл қалдығынан тұратын күрделі заттар оқушылар негіздер қышқылдар тұздар бұлар беорганикалық қосылыстардың негізгі кластары болғандықтан осылардың анықтамасын міндетті түрде білу керексіздер бүгінгі сабағымыздың оқу мақсаты ерітіндінің қышқылдығы мен сілтілігін ажырату қышқыл сілті орта және қышқыл тұздардың электролиттік диссоциациялану теңдеулерін құрастыру сіздің осы сабақтан меңгеретініңіз ерітіндінің паш мәнін әмбебап индикатормен анықтау әдісі келесі қышқылдар негіздер тұздардың диссоциациялану механизмі және диссоциациялану теңдеулерін дұрыс жазалу. Нөмір бірінші зертханалық тәжірибе қышқыл сілті ерітінділерінің пашын анықтау оны анықтау үшін төмендегідей тәжірибе жасап көрейік тәжірибе нәтижесінде көргендеріңіздей тұз қышқылы натрий гидроксиді және натрий хлориді кәдімгі ас тұзы үш ерітіндінің мәнін универсал индикатормен бақылап көрдік яғни тұз қышқылында универсал индикатор қызыл түсті натрий натрий гидроксидінде универсал индикатор көк түсті болып өзгерді яғни бұл тәжірибеден білетініміз универсалы индикатордың көмегімен біз ерінділердің паш ортында, ортасын анықтауға көп мүмкіндік алатынымызды көре аламыз оқушылар бұл кесте біздің мектепте қолданылатын лакмус метиларанш, фенофталин секілді индикаторлардың қышқылдық бейтарап және сілтілік ортадағы түстері бұны сіздер міндетті түрде естеріңізге сақтап алу керексіздер қышқылдардың судағы ерітіндіде диссоциациялануын түсіну үшін келесі бейнебаянды тамашалайық хлор сутек молекулалары су молекулаларымен қоршалған су молекулалар және хлор мен сутек атомдар арасындағы электростатикалық тартылыс күштері хлор сутектегі сутек пен хлор атомдар арасындағы ковалентті полюсты байланыстан күштірек полюсте байланыстар үзіледі электрлік бейтарап хлор сутек молекулалары иондарға ыдырайды қышқылдар кейбір биорганикалық қышқылдар фосфор қышқылы кремний қышқылы бор қышқылы және көптеген органикалық қышқылдар қатты заттар болып келеді күкіртті сутек және голлагенді сутек қышқылдары газдар ал қышқылдардың суда еткенде түссіз ерітінділер түзеді олар иондарға ыдырайды яғни диссоциацияланады қышқылдардың диссоциациялануын қарасақ мысалы тұз қышқылы сутек ионы мен хлор ионына ал азот қышқылы сутег мен азот қышқылының қалдық ионына диссоциацияланады ал көпнегізді қышқылдар сатылап диссоциацияланады яғни күкірт қышқылы алдымен бір протонын өзінен шығарады нәтижесінде сутег ионы және гидросульфат иондарына диссоциацияланады жалғасты гидросулфат ионы өзінен және бір протонды шығару арқылы сутег ионы мен курт қышқылының қалдық ионына диссоциацияланады жалпы электролиттік диссоциациялану теориясы бойынша қышқылдар дегеніміз диссоциациялану нәтижесінде еріндіге катион ретінде тек сутек катиондарын бөлетін күрделі заттарды айтады екеніз. негіздердің судағы ерітінділерде диссоциациялануын бақылау үшін келесі бейнебаянды тамашалайық натрий гидроксидіне су молекулаларының қалай әсер ететінін бақылайық су молекулалары кристалды қоршап алады олар натрий гидроксидін құрайтын натрий иондары мен гидроксид иондарды бөледі судың әсеріне натрий гидроксиді натрий плюс оң ионына және о аш минус теріс гидроксид ионға ыдырайды негіздер барлық негіздердің агрегатты күйлері қатты болады аммиактың судағы ерітіндісі сұйық сілтілік металдар және сілтілік жер металдары ішінде бары гидроксиді суда жақсы ериді иондарға жақсы ыдырайды негіздердің диссоциациясын қарастырсақ мысалы натрий оаш яғни натрий гидроксиді натрий мен гидроксил қалдық ионына диссоциацияланады негіздердің диссоциациясын қарастырсақ мысалы натрий гидроксиді натрий ион мен гидроксил қалдық ионына ионданады ал кальций гидроксиді алдымен кальций гидроксиді өзінен бір гидроксотоб ионын бөліп шығарып келесіде екінші сатыда ө, және де кальций ионына дейін диссоциацияланады көп негізді қышқылдар сияқты көп қышқылды негіздерде сатылап диссоциацияланады мысалы барий гидроксиді өзінен алдымен бір гидроксил ионын бөліп шығарады келесі екінші сатысында және бір гидроксил ионын бөліп шығару арқылы диссоциацияланады электролиттік диссоциация тұрғысынан негіздерге мынадай анықтама беруге болады негіздер дегеніміз диссоциациялану нәтижесінде ерітіндіге анион ретінде тек гидроксид иондарын бөлетін электролиттер тұздардың судағы ерітінділерінің диссоциациялануын төмендегі бейнебаян арқылы тамашалайық қатты күйде тұздар кристалдық тор түзеді қатты ас тұзы электрлік бейтарап молекулалардан емес қарама қарсы зарядталған иондардан оң натрий иондар мен теріс хлорид иондардан тұрады тұз кристалын суға батырғанда әрдайым қозғалыста болатын су молекулалары кристал бетімен соқтығыса бастайды су молекулалары тек кристал иондарына тартылып қана қоймай өз арада тартылады иондар бірінен соң бірі кристалдан ажырап ертіндіге өтеді суда тұз өзінің кристалдық торын құрайтын иондарға ыдырайды аз тұзы натрий катиондары мен хлорид аниондарынан тұратындықтан ыдыраған кезде ол ертіндіге натрий катиондар мен хлорид аниондар түрінде өтеді түзілген иондар су молекулаларының арасында илеудегі құмырсқалардай қозғалыста болады тұздар ергіштіктері әртүрлі болатын қатты заттар олардың қышқылдар мен негіздердің әрекеттесу нәтижесінің өнімі ретінде қарастыруға болады тұздардың диссоциациясы орта тұздар металл катиондары мен қышқыл қалдықтарының аниондарына айырылады мысалы магний сульфаты магний ионы және кұрткүші қалдық ионына айырылады барий хлориді барий мен хлорид ионынан айырылады кальций нитраты кальций мен азот қышқыл қалдығы ионына айырылады қышқыл тұздар сатылап диссоциацияланады мысалы натрий гидрофосфаты натрий мен гидрофосфат ионына ионданады ал гидрофосфат ионы өзінен протон шығару арқылы сутек мен фосфор қышқыл қалдық ионына ионданады яғни олардың жалпы иондық теңдеуін төмендегідей көрсетуге негізді тұздар суда нашар елейді, алайда оларда аз мөлшер болса да суда ерігенде иондар қыдырайды негізінен бірінші сатысы мысалы магний гидроксо хлориді алдымен өзінен бір хлор ионын бөліп ионданса келесіде бір гидроксид ионын бөліп ионданады бүгінгі сабақтың үйжімісі, жұмысы су сабын мен сабының судағы ертінді ортасы қандай екенін ойланып және түсіндір үш негізді оттекті қышқылдардың сатылап диссосациялану теңдеуін және әр сатыдағы түзілген аниондардың аттарын жаз мысалы ортофосфор қышқылының назарларыңызға рахмет бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды